Тірлігімнің түбіне терең бойла. Осындай атаумен Абай Құнанбайұлының 179 жылдығына орай Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада әдеби сазды кеш өтті. Оған зиялы қауым өкілдерімен жас ұрпақ қатысты. Абай сан қырлы тұлға болған. Ақын, сазгер, аудармашы, ойшыл, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы. Ұлы тұлғаның өлеңдерін, қара сөздерін білу әр қазақтың парызы дейді шараға қатысушылар. Осы ретте олар ақынның шығармашылығына терең бойлап өлеңдерін жатқа оқыды. Әсемпаз болма, әр неге, өнерпаз болсаң арқалаң, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалаң, қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Абайды қысқа ғана осындай шарамен түсінуге мүмкін емес, өйткені ұлы Мұхтар Әуезовтің де Абай жолын жазып болғаннан кейін айтқан сұрағаны бар ғой. Сіз Абайды танып болдыңыз ба дегенде, мен Абай деген мұхиттан бір ожау су ішкендей ғана әсер алдым деген сияқты. Сондықтан бұл үлкен әлем, кеңістік, бұны танып білу, бұл адам бірінші Құдайын тану, адам өзін өзі тану, адам дүние тану деген тәлімде үлкен мұра қалдырып біткен.